Ассаламу алейкум. Бүгін сіздермен детский курточкамызға арналған мата мен фурнитураны айтатын боламыз. Біз, яғни менде бұл куртка 3 слойдан болады. Толтырғышымыз, негізгі мата және астарлық мата. Негізгі мата ретінде мен осындай микровельвет матасын алдым. Бұл менде беткі қабатында болады. Беткі қабаты өте жұмсақ, осындай мелкий рубчик деп аталады. Астарлығында менде сатин матасы, бұл қарапайым ранфорс сатин деген мата. Постельное белье, сондай летний көйлек сондайларды тігуге арналған. Және одан кейінгісі бізде синтепон. Менде 100-дік синтепон, бұл қалыңдығына байланысты болады осындай. 200-дік болады, 300-дік болады. Егерде сіз жай ғана жакет, курточка, ветровка ретінде тігетін болсаңыз, сонда ешқандай толтырғыш салмай қойсаңыз да болады. Егер осындай салқын кешкі уақыттарға тігетін болсаңыз, немесе күз, көктемнің суық кездеріне жасайтын болсаңыз, сонда кез келген өзіңізге ұнайтын қалыңдықты алып, сол қалыңдықпен жұмыс істеуіңізге болады. Бұл куртка бізде оверлоксыз тігіледі, яғни астарымыздың барлығы чистый обработкамен, жан-жағының барлығы чистый обработкамен болады. Застежкалары, яғни алдындағысы бізде либо түйме болады, либо кнопка болады. Скорее всего, менде кнопка болады. Одан кейін жіп, яғни матамызға түстес жібімізді аламыз. Бұл жібіміз сондай-ақ астарлығымызға да түстес болу керек. Егер астарлығыңыз сізде басқа түсті, немесе басқа принтті болатын болса, онда сіз не істейсіз? Осы астарлыққа сәйкес жіпті аласыз. Енді мата бойынша осы қандай матадан тігуге болады? Жалпы астарлық мата хлопок болғаны дұрыс. Хлопок, штапель, сондай вискозада алсаңыз да болады, в принципе. Подкладочный ткань алсаңыз да болады, но балаларға арналған болған соң мен хлопок матасын дұрыс деп көрдім. Беткі қабатына плащевка, микровельвет, вельветтің өзі да, мысалға, крупный рубчик болады, жаңағы матовый велюрлар, даже осындай хлопоктарды да тігетін болады, мысалға, душегрейка деп аталады орыстарда. Бізде енді бешпет дейді ғой, бешпент дейді, бешпет дейді, сондайларда алдыда, ішіде, сыртыда осындай хлопок маталардан тігілген. Дәл осы маталарды пайдалануыңызға болады өз қалағыңызша. Егер мата таңдау туралы сұрақтарыңыз болғатса, жекеге жазыңыздар, бірге таңдайтын боламыз. Келесі этап бізде выкройка. Біздің выкройкамыз. Сіздер лекала құрастыруды, яғни алдыңғы бойды, артқы бойды құрастыруды білесіз, жеңді құрастыруды білесіз. Менде дәл осы жерде міне 6 жасар балаға арналған лекаламыз осындай. Көрдіңіз бе? Бұл жерде ешқандай жаңалық енгізген жоқпын. Единственная застежкаға біз мына жақта плюс 3 сантиметр береміз. Яғни біздің бұйымымыз бүйтіп айқасып тұрады. Бұл туралы мен сіздерге пальто мастер-класстарында да айтқан болатынмын. Мысалға, киім болатын болса, киіміміз алдымызға бүйтіп айқасып түседі. Мына жақ бөліктеріне бізде түйме немесе кнопка түседі. Одан кейін қандай өзгеріс енгіздім? Қазір көрсетем. Міне, менің курткамның артқы бойы алдыңғы бойдан ұзын және осындай неге болып келеді, овальный болып келеді. Бұл тек сәнған үшін прямой қылдырып істесеңіз де болады. Алдыңғы бойды да кішкене овальный қылдырсаңыз болады, үшін өз қалауыңызша. Одан кейін мына етек жағына 3 сантиметр расширение бердім. Мысалға, мына жақ менде 19 болып келсе, мен мына жаққа 23 дедім да, осы қолды қойынысымен осы жақта сол 23-пен қостым. Яғни астыңғы бөлігі менде қозғалғанға, баланың жүгіргеніне ыңғайлы болсын деп осындай етіп алдым. Және жеңіміз, жеңде де ешқандай не жоқ. Тура солай. Мінекей, свобода облеганияны білесіздер, қанша беру керек екен. Сырт киімдерге 5 сантиметрден 10 сантиметрге дейін, кең қаласаңыз 10 қосасыз. Более свободный болғаны қаласаңыз 5 сантиметр, либо средний болса 7 сантиметр етіп қосып отырасыз. Бұл неге? Свобода облегания міндетті түрде. Егер сіз лекаланы қалай сыздыңыз, солай мен не істеп тастайтын болсаңыз, онда сіздің бұйымыңыз жабысып қалады. Лекала бойынша бізде осы. Егер сұрақтарыңыз болса жазасыздар. Енді бұл бұйымды біз қалай пішеміз?
дәл қазір біз өзіміздің курткаларымызды пішетін боламыз. Бұл курточканы біз сіздермен грубый кроймен пішеміз, кройт етеміз. Ол қалай? Грубый крой дегеніміз не, қандай кездерде пайдаланады? Грубый крой дегеніміз мысалға басқа бұйымдарды тіккен кезде біз міндетті түрде лекаламызды, мысалға мынау біздің лекаламыз болса, тура осының бойымен әдемілеп тұрып сызып соны қиып аламыз. Ал грубый крой деген шумкасы понятно будет вам. Қараңыз, бізде мынау артқы бойы, біздің курткамыз орналасқан. Мен маталарды қалай орналастырдым? Менде наполнительмен ғой. Бұл бізде сэндвич. Қараңыз, мынау менде беткі қабатым, мынау беті, мынау астары. Мынау менің наполнителім, ал мынау менің астарым. Көрдіңіз бе? Астарлықтың беті төмен қарап жатады. Одан кейін бізде наполнитель кетеді. Одан кейін бізде негізгі матамыз кетеді. Негізгі матаның беті бері қарап жатады, астарлықтікі төмен қарап жатады. Енді біз лекаламызды осыған орналастырамыз. Міне, мен лекаламды орналастырдым. Мына жақта көрдіңіз бе? Нелеріміз кетіп қалмау керек, кромкаларымыз кетіп қалмау керек. Осыны орналастырғаннан кейін біз туп-тура пішінімен сызып аламыз, айналдырып. Так, міне қараңыз. Мен айналдырып сызып алдым, сізге көрініп тұр. Менің лекалым дайын. Енді негізінде біз артқы бойды бүктелген күйі сызамыз. То есть пішкен кезде бүктелген алып, бір детальді осындай сгиппен крайт етеміз. Но бұл бізде бұйымымыз не болғаннан кейін ашық күйінде сызылу керек, және осы үш слойдың барлығын егерде мен бүктейтін болсам, онда қиындық туындайды. Сол үшін біз міне артқы бойдың дәл ортасын таптық қой. Осы ортасын тапқан жерімізге лекаламызды дәл осылай орналастырамыз. Орналастырғаннан міне осылай орналастырдық. Көрдіңіз бе? Орналастырғаннан кейін осы жерді қайтадан айналдырып сызып алам. Мінекей, ашып барлығын айналдырып сызып алдым. Енді мен не істеймін? Енді біз осының барлығын грубый кроймен қиып аламыз дедік. Ең бірінші мен осы детальдарым бір-бірінен жылжып кетпеу үшін аламында 3 детальді, яғни сэндвичімізді бір-біріне инелеп аламын. Тура осылай. Инелеп шығамыз. Көрдіңіз бе? Тура осылай бүкіл периметрмен былай инелеп шығамыз, одан кейін пішеміз. Міне, мен бүкіл периметрмен инелеп шықтым. Енді мен өзімнің бұйымымды өз несімен, линиялармен инелеп шықтым. Енді пішеміз. Мінекей, мен айналдырып инелеп алдым. Енді бұйымымызды пішетін боламыз. Пішкен кезде біз тура осы линиялармен емес, 2 немесе 3 сантиметр қалдырып пішеміз. Ол қалай? Ол былай. Көрдіңіз бе? Осылай, мына линиямыздан біз 2-3 сантиметр. Грубый крой дегеніміз осы. Осындай стежка жасайтын бұйымдар, немесе корректировка жасайтын кезде осындай грубый кройды пайдалануға болады. Мына бізде уже лишнее. Тура осылай аламыз да 2-3 сантиметр қалдырып бұйымымызды пішіп аламыз. Міне, осы детальмен де дайын. Бұл менде артқы бой. Енді бізге сіздермен алдыңғы бойға 2 деталь және 2 жеңімізді пішу керек. Бұл артқымыз дайын. Мінекей, тура сол техникамен біз алдыңғы бойға 2 деталь және 2 жеңді пішіп шығарамыз. Жеңдеріміз бізде мына жақ шетте орналасқан. Міне бір жеңіміз, міне екінші жеңіміз және алдыңғы бойдың 2 детальдары. Енді тура сол инелеп аламыз және детальдарымызды грубый кроймен пішіп аламыз. Сонда нәтижесінде бізде артқы бойға 1 деталь қажет болады.
алдыңғы бойдан 2 деталь, біріншісі, міне екіншісі, және жеңіміз 2. Сонымен біз бұйымдарымызды тігуге көшеміз. Ести окетіңдер, детальдарымызды тағы да бір тексереміз. Міне артқы бойымыз, одан кейін бізде алдыңғы бойымыз. Алдыңғы бой 2 деталь болады. Қараңыз, бұл жерде пішкен кезде бұйымды зеркалі жету керекпіз, қараңыз. Екеуісі бір-біріне дәл осылай қарап тұру керек, көрдіңіз бе? Алдыңғы бой, қолтық ойынысы, қолтық ойынысы. Мен жаңа миым ашып жүріп, 2 деталь пішіп тастаппын. Міне осындай зеркалі деген дәл осылай пішілу керек. Екеуі, одан кейін жеңдеріміз. Жеңнен бізде тоже 2 деталь болады. Көрдіңіз бе? Екеуісі бірдей. Міне, сызық жүргіздік, екінші жағын жасадық. Енді бізге не істеу керек? Мен алдыңғы бойдың бір жақ бөлігін тіктім. Бізге енді жай ғана, қараңыз. Тура осы жаңағы лекалымызды сызған жеріміз бар ғой. Осының бойымен түзу тігіспен бастырып шығу керек. Яғни, например, мына менің жеңім болса, мен қазір түзу тігіспен аламда мына жақ шеттен бастаймын да, ең бірінші жоғары жақ шетін жүргіземін. Потом мынадан төмен қарай жүргізем, потом мына жақты түсірем, потом барып астын тігем. То есть сразу айналдырып тіге салам деп ойламаңыз, потому что бұл сэндвич біз инелеп қойсақ та, бұда скос кетеді, яғни бұйымдар бір-бірінен жылжып кетеді. Қалай екенін көрсетем, қараңыз. Міне. Даже грубый крой алған күннің өзінде де, міне көрдіңіз бе, біз мына жақта тесік кетті, и менің жаңағы конструкциямның барлығы скос болып уже жылжып кеткен. Сол себепті қазір сіз бастаған кезде ең бірінші мені алдыңғы боймен есептеген кезде міне мойын ойынданы бірінші тігесіз, потом иық тігісті, потом қолтығын, потом 2 жанын, сосын барып астын, тура осылай түзу тігіспен жүргізіп шығасыз. Карандашты немен бастырамыз ғой, ручкамен, тура сол сияқты мына бір сызықтарымызды аламыз да машинкамен жүргізіп өтеміз. Міне, детальдарымыздың барлығын аккуратно өстіп айналдырып тігіп алдық. Енді біздің деталіміз тіккен кезде ештеңе ешқайда жылжып кетпейді. Біз бұл деталімізді енді мына тігісімізге тақап 5 мм-де қалдырып, артықтың барлығын қиып тастау керекпіз. Все. Артықтың барлығын құрттық. Енді осы моментте сіз не істей аласыз? Осы моментте егер сіз өзіңіздің бұйымыңызда
стежка болғанын қаласаңыз, яғни бір какой-то линиялар керек болатын болса, онда осы жерде мысалға ұзын линиялар түсіруіңізге болады, немесе дәл осы бұйымның бетіне немен сызып алып ромбиктар жасауыңызға болады. В общем, әртүрлі фигураларда әртүрлі стежканың түрін пайдалануға болады. Егер бұл курста стежка курсын алған қыздар бар болса, онда қараңыз қандай әдемі. Осы мозг стежкасымен ең оңай түрмен мен жаңағы бракованный деталімді жасап шықтым, және де мен өзнемді бұйымымды тура осылай сырып тігетін боламын. Одан кейін барып біз өзіміздің бұйымымызды жалғайтын боламыз. Қараңыз, мен бұйымдарымды, яғни детальдарының барлығын сырып тігіп алдым. Енді біз осы детальдарды бір-біріне өзара жалғайтын боламыз. Ол үшін біз не істейміз? Мынау менде екі деталь алдыңғы бой, мынау менде артқы бой. Енді осы артқы бой мен алдыңғы бойдың иық тігістерін бір-біріне жалғаймыз. Мінекей, бір-біріне бетіне қаратамыз. Иық тігістерін бір-біріне сәйкестейміз. Осы жерді иінемен бекітіп аламыз. Екінші жақ иығымызды дәл солай істейміз. Мен жүргіздік. Бекіттік. Енді біз осы жерде, мына жерден 1 сантиметр, мына жерден 1 сантиметрлік қашықтықта тігіс жүргіземіз, және сол тігістерімізді біз жабамыз. То есть косая бейкамен обработка жасаймыз. Мен бұны астарлық матадан 3 сантиметрлік нелерді, косая бейкаларды, ленталарды қиып алдым. 90 градус деген қалай? Мысалы, қазір көрсетем. Мынау біздің матамыз былай 4 бұрыштап жататын болса, міне мынау кромкамыз, мынау бер жақ шеті ұзындығы. Осы жерден міне мата ұзыннан жатады. Сіз 90 градус, мына жер 90 градус болу керек. И тура осылай сызық жүргізіп аласыз. Мына жақ пен мына жақты бірдей қылдырып сызық жүргізіп аласыз, және осы жерден, каждый жерден 3 сантиметрден ленталарды кесіп аласыз. И сол кесілген ленталарыңыз сізде косая бейка болып саналады. Оларды өзара бір-біріне жалғап алуыңызға болады, немесе сол күйі қалдыра беруіңізге де болады. Енді біз осыны жаңағы иық тігістерді бір-біріне жалғаймыз, және косая бейкамен қалай обработка жасау керектігін көрсетемін. Міне, екі жақ шетті біз бір-біріне жалғап алдық. Енді не істейміз? Енді біз осы иық тігістерімізді косая бейкамен обработка жасаймыз. Бұл біздің ішкі бөлігі негізінде немен оверлокпен жүргізе салуға да болады, но біз әдемі болсын деп аламыз да оны осылай косая бейкамен жауып шығамыз. Ол үшін артқы жағына қаратамыз. Міне біздің лентамызды бетін артқы бойымыздың бетіне қаратамыз да мына жерден тігіс жүргіземіз. Міне тігісімді жүргіздім. Енді қараңыз. Міне бетіне қаратамыз. Бұлай бір бүктелінеді,
және осы тігісті біз ішіне қаратамыз. Ішіне қараттық және тігіс жүргіземіз. Көрдіңіз бе? Бетіне қараттық. Мына бейкамызды ішке қарай бүктедік. Бүктеп барып тігіс жүргіземіз. Қараңыз, сонда біздің тігісіміз тура осылай жабылатын болады. Өте әдемі және аккуратно. Екінші жақ иығымызды тура солай обработка жасаймыз. Қаласаңыз, просто оверлокпен обработка жасай салуыңызға да болады. Мінекей біздің екі иығымызда өңделді. Екеуісінде косая бейкамен әдемілеп жауып қойдық. Енді біз осы жерге открытый срез, яғни екі боковой жан тігістеріміз ашық. Осы жерге біз өзіміздің жеңімізді орналастыру керек боламыз. Ол үшін не істейміз? Қараңыз. Мына менің жеңім, астары, мына беткі бөлігі. Осы жерде біз жеңнің ортасын табамыз. Тура ортасын. Қараңыз. Одан кейін инемен белгілеп аламыз. Және осы тапқан ортамызды бұйымымыздың иық тігісіне алып келеміз. Екеуісін бір-біріне түйістіреміз. Түйістіргеннен кейін осы жерді инелеп аламыз. Инелеп аламыз да қалған бөліктерді бір-біріне жалғаймыз. То есть міндетті түрде сіз бірінші ортасын тауып аласыз. Одан кейін барып жан-жақтарын тауып, инемен бекітіп, тігісті жүргізесіз. Яғни бірінші бір жақ шетінен бастап тігіп, либо бекітіп кетуге болмайды. Ол сізде обязательно скос болады. Одан кейін қайтадан бәрін сөгітіп, қайтадан бәрін тігу керек болады. Сол үшін техниканы берген күйі қолданамыз. Екінші жақ шеті. Мінекей. Енді осы жерден біз 1 сантиметрлік қашықтықта тігіс жүргіземіз. Екінші жеңімізді тура солай істейтін боламыз. Мінекей, мынандай қылдырып біз өзіміздің жеңімізді отырғызып алдық. Беткі қабатында бізде былай болып көрінеді. Почти что дайын болып қалдық. Енді біз жаңағы тігісімізді, мына тігісті косая бейкамен жабу керекпіз. Косая бейкамен обработка тура осылай жүреді. Яғни сіз бір жақ шетінен бастайсыз, тігісті жүргізесіз, айналдырасыз, қайырасыз, тағы да бір тігісті жүргізіп шығасыз. Міне мен косая бейкам дайын. Қазір екі жақ шетінде обработка жасап шығамын. Мінекей, сейчас покажу.
иық тігістің барлығын осылай касай бейкамен обработка жасап алдық. Енді үтіктейміз. Өткен жолда да айтуды ұмытып кетіппін. Мына иық тігістерді артқы бойға қаратып үтіктейміз. Ол технология пошива. Мына касай бейкамызды, жеңімізді тоже жеңге қаратамыз да үтікпен жүргізіп өтеміз. Келесі этап бізде жеңімізді бір-біріне қосамыз. Ол қалай? Ол бұлай. Смотрите, жеңді бір-біріне бетіне қаратамыз. Осы жерді әдемілеп инелейміз. Бізде маңызды момент ол қолтық тігістеріміз бір-біріне сәйкес келу керек. Ал қалғанның барлығы оның алдында көрсеткен тігістермен бірдей. Көрдіңіз бе? Міне біздің қолтық тігістеріміз. Осыны бір-біріне түйістіреміз. Инелейміз. Дайын. Және біздің бұйымымыздың жан тігісі. Осыны да инелеп аламыз. 1 сантиметрге тігіс жүргіземіз. Тігісімізді жүргізіп болғаннан кейін касая бейкамен обработка жасаймыз. Екінші жақ шеті тура солай бір-бірін бетіне қаратып инелейсіз. Қолтық тігістерін сәйкестейсіз. Одан кейін барып тігісімізді жүргізіп касая бейкамен обработка жасаймыз. Так, қараңыз, біз жан тігісіміздің барлығын қосып алдық және обработка жасадық, иә? Міне қараңыз. Барлығы таза. Енді бізде соңғы моменттер қалды. Ол біздің жан жақтарының барлығын касай бейкамен обработка жасаймыз. Мен бұл жерде міне өзімнің негізгі матамнан қиып алдым. 3 сантиметрлік касая бейчка бармыз. Енді осыны тігетін боламын. Тікен кезде мен қай жерден бастаймын? Кез келген бір көрінбейтін жердің астыңғы бөліктен, например, осы жақ шеттен тігісіміз бізде былай астардан жүреді. Бірінші астардан жүреміз. Мына кромканы алып тастаймыз. Осы жерден тігісімізді жүргізіп бастаймыз. Айналдырып бүкіл міне асты, алды, мойын ойындымыз және айналып келіп біз тура сол жаққа қайтадан қайтып келеміз, е? Міне қараңыз, біз өзіміздің немізді касай бейкамыз бір қабатын тігіп шықтық. Енді келесі жағына қайырамыз, е? Қараңыз, қайырамыз. Тура сол бұйымды тіктік қой. Ішкі қабаттарын обработка жасаған кезде осындай жасадық, е? Бұл жерде де тура осындай обработка жасайтын боламыз.
Так, смотрите, полностью айналдырып обработка жасап алдым. Міне мойын ойындымыз бізде осындай. Плюс жеңдерін тура сол техникамен обработка жасадық. Міне қараңыз, астарымыз. Мынау беті. Енді последний жұмыс қалта орналастыру. Қалта орналастыру бізде дәл осындай. Мен сіздерге бұның меркасын көрсеткен жоқпын. Себебі қалтаны әркім өзінің қалауынша және қалаған размерінде жасайды. Бұл менде детский курточка болғаннан кейін мен осындай кішкентай ғана не жасадым, лекала жасадым. Осы лекаланың көмегімен істедім. Міне мынандай екі тікбұрыш жасаймын және өзіме қажетті өлшемдерді салып, сол өлшемдер арқылы өзімнің қалтамды жасадым. Бұл жерде кішкентай баланың қолы сиятындай ғана өлшем болды. Үлкен адамға тура солай қолыңызды қоясыз және мына үш бұрышпен бірге болу керектіні. Мысалы, смотрите, қолымызды салдық. Осы жерде сіздің қолыңыз толығымен мына төрт бұрышқа сыйып тұру керек. Енді осы қалтамды айналдырып тігіп шығамын. Сонымен біздің жұмысымыз дайын. Алдыңғы жақ бөлігіне кнопка қоюға болады, немесе түйме қоюға болады, застежка қоюға болады, липучка, пришивные кнопки деген болады. Сондай кнопкалар қоюға болады. В общем, әркімнің өзінің қалауынша кез келген дүниені істеуге болады. Мен, скорее всего, не орналастырам, кнопка орнатамын. Осы жақ шетке мүмкін вообще осылай ашық күйінде қалады. Мінекей, біздің курткамыз дайын. Қараңыз, астарымыздың барлығы тап-таза, әдемі. Осындай екі накладной қалтасы бар. Қалтаның формасын ауыстыруға болады. Пальтодағы сияқты бүйтіп овальный қылдырып істеуге де болады. Мен мына жақта контраст бердім. Осындай астарлық матадан қалтаның кірісін обработка жасадым. Қалтамыз тоже астары барлығы өте таза, әдемі. Енді осы жұмыстың барлығын мен үтіктеймін. Сонымен барлығы дайын болады. Жеңіміз, мойын ойындымыз өте әдемі болып шықты. Егер сұрақтарыңыз бар болса, міндетті түрде қойыңыз. Жауап беруге тырысамын. Мінекей.